14-ші есеп. Қайықтың ағыспен жүрген жылдамдығы мен ағысқа қарсы жылдамдығының арифметикалық ортасы 8,5 км/сағ. Яғни ағыспен жүрген жылдамдығы мен ағысқа қарсы жылдамдығының арифметикалық ортасы бізде 8,5 км/сағ. Яғни ағыспен жүрген жол мен ағысқа қарсы жүрген жолдың арифметикалық ортасы бізде қайықтың меншікті жылдамдығын береді. Меншікті жылдамдығы береді. Қайықтың ағыспен жүрген жылдамдығы. Ағыспен жүрген жылдамдық 10,9 км/сағ. Бізге бірінші табу керегі ағыс жылдамдығы. Ағыс жылдамдығын табу үшін бізде қайықтың меншікті жылдамдығына ағыстың жылдамдығын қоссақ, онда ағыспен жүрген жылдамдық шығады. Ал қайықтың меншікті жылдамдығынан ағыстың жылдамдығын алып тастасам, онда менде ағысқа қарсы жылдамдық жүрген шығады. Енді мына бірінші, екінші осы екеуін осы бойынша табам. Яғни бізде меншікті жылдамдығы 8,5, ағыс жылдамдығын табу үшін мынау бізде 10,9, содан азайтам. Мынаны тауып тұрмыз ғой, мынаның орнына 8,5 қоям, мынаның орнына 10,9 қоям. Сонда 10,9-дан 8,5 алып тастасам, менде ағыс жылдамдығы шығады. Бұл бізде 2,4 км/сағ. Ағысқа қарсы жүрген жылдамдық табу керек енді. Ағысқа қарсы жылдамдық табу үшін қайықтың меншікті жылдамдығы 8,5-ке азайтам, ағыс жылдамдығы 2,4-ті. Сонда менде 6,1 км/сағ. Осы екеуі есептің жауаптары болып табылады. Мынау және мынау есептің жауаптары. Келесі ары қарай 215-ші есеп. Автобуста орташа жастары 24 жас бірнеше жолаушы бар. Автобусқа жастардың қосындысы 69 жас, 2 жолаушы інгенде, ондағы жолаушылардың орташа жастары 25 жас болды. Алғашқыда автобуста неше жолаушы болды? Енді бұлай бізде барлық жолаушылардың жастарының қосындысы белгісіз, және неше жолаушы екен белгісіз. Орта жастары 24 деп тұр. Енді автобусқа жастарының қосындысы 69-ға тең болатын 2 жолаушы інді десе, бұлай істей аламын. Сонда ондағы орташа жасы 25 жас болды дейді. Енді пропорцияның қасиеті бойынша мынадан y табу үшін 24-ті x-ға көбейтіп жіберем. Мынадан пропорцияның қасиеті бойынша y қосылған 69 тең 25-ті көбейтем x қосылған 2-ге. Енді y-тің орнына мына жерге 24x-ті қойсам, 24x қосылған 69, 25-ті жақшаның ішіне көйтсем 25x қосылған 50 болады. Енді x-тер бір жағына шығарып жіберсем, 24x минус 25x тең 50 алынған 69. Жарай, мына минус x тең минус 19. Минусқа бөліп жіберсем, x тең 19. Сонда алғашқыда автобуста неше жолаушы болды дейді. Неше жолаушы мына жердегі сан ғой. Сонда алғашқыда бізде автобуста 19 жолаушы болған екен. Ары қарай 16-ші есеп. Дүкенге барлығы 4 килограмм 2 түрлі кәмпит сатып алынды дейді. Оның 3 килограммы 320 теңгеден. Кәмпиттерді араластырғанда қоспа кәмпиттің бағасы 292 теңгеден артық, бірақ 307 теңгеден кем болды. Екінші түрлі кәмпиттің бағасының неше теңге екенін тапты. Екінші түрлі кәмпиттің бағасы x теңге деп алсақ, бірінші 2 түрлі кәмпит сатып алған ғой жерде 2 түрлі. Сонда 3 килограммның бағасы 320 теңге болса, онда былай болады. 3 килограммның бағасы 320 теңге, қалған 1 килограммның бағасы x теңге. Енді осы кәмпиттер араласқан қоспа кәмпиттің бағасы 292 теңгеден артық, бірақ 307 теңгеден. Енді осының арифметикалық ортасы ол бізде барлығы 4 кәмпит, сондықтан 4-ке бөлем. Мынау сонда кәмпиттің жалпы орта мәні шығады. Сол бізде 292-ден артық және 307-ден кем деген қос теңсіздік түрінде жазамын. Ары қарай мына теңсіздікті шығару үшін 4-ті үш жағында 4-ке көбейтіп жіберем. Сонда 4 көбейтілген 292 кіші, мынаны 4-ке көбейтсем, мына жер қысқарып кетеді. Мына жерде 3-ті 320-ға көбейтсем 960 қосылған x кіші 307 көбейтілген 4 болады. 292-ні 4-ке көбейтсем, менде 1168. Мына екеуін көбейтсем 1228. Үш жағынан да 960-ты алып тастасам, мында x қалады.
960 дейін. Сонда 1168-ден 960 алсам 208, және мына екеуін азайтсам 268. Сонда екінші түрлі кәмпиттің бағасы 208-ден артық, 268-ден кіші болады екен.